Бүкіл әлемде белең алған коронавирустық инфекцияны жеңудің бірден-бір жолы ол вакцинация. Бүгінде елімізде ресейлік Спутник V, отандық Казвак және қытайлық Верацел вакцинасы салынып жатыр. Кентау қаласында және қалаға қарасты ауылдарда екпе-егу пункттері жүйелі түрде демалыссыз жұмыс жасауда. Вакциналар уақытында жеткізіліп отыр. Бұның бәрі вирусқа қарсы ұжымдық иммунитет қалыптастыру мақсатында жасалып жатқан жұмыстар. Кенді қалаға қарасты Қарнақ ауылдық округінің тұрғындары да екпеге белсенділік танытуда. Олар вирусты жеңіп, қалыпты өмірге оралу үшін екпенің маңызды екеніне күмән келтірмейтіндерін айтады. Мамандар екпе ектіргеннен кейін де сақтық шараларын қатаң сақтауға кеңес береді. Башлағандан бері телевизорда көріп жатырмыз, қандай нелер болып жатыпты. Үлкен менен кіріп, денсаулық үшін келешекке davalanış faydası boladı deyip kırıp özüm dobrovolni meni çağırganım yok hiç kim bura hiç kim ara kon özüm dobrovolni kırıp ukol alıp bunu bana uçaskoy vuraçımız analiz alıp tekşirip ukol işlegen analiz alıp glav vuraç tekşirip hemmesi boladı sizge deyip ukol 17. May günü birinci sınadım 7. iyun günü 21. gün kırıp ikinci sınadım. Kulağa şükür hamlesi, yakışı beni savup yürütmüşümdür. Ben teşkenge baradı, ama çekeredi, ana baradı deyip, onun da alış gerektir. Bana bana onu da yiyelim yiyeyim beni. Bana pasport. Şunumla keçe bar, keçe barıp geldim, teşkenge, kulağa şükür bana onu da şundan yiyeyim. Şimdi, bunun için razı barıça alış gerek bu ukörünü. Yani sulağın yanında epeles keserler olsa onlarla bana neler akıl körü bilirdi bu uçaskı oylar. Kimin kan değil mesela, kimin devletiyesi küçülük, kimin sahırı küçülük, onlarla bombaydı olanlar olsa ruhsat körüp durup, ruhsat beğenmeydi. Kimin balozun olsa ruhsat asa boladı. Alış gerek. Ахыр тен саулыгымыз үчүн мына апат куда сакласын телевизор көрүп жатыпбыз. Мына мындай адам ауырып калды, мындай болуп калды, экинчи мерте болуп, үчүнчү мерте кайтып болуп жатыр дейди. Ва шунун үчүн жакшы да кудай кааласа асы жаман болмайды мына. Жалпы биздин Карнак эмканасында, биздин аулумузда экпе салуу жумуштары өтө кызуу жүрүп жатыр бүгүнкү таңда. Демалыссыз жумуш жасап жатырбыз десек те болады. Негізі біздің ауылда 13 мың халық болса, соның 7 мыңға жуығы вакцина алуға міндетті. Олардың қазіргі таңда 50%-ден астамы уже вакцина алып болды, екі компонентінде алып болды вакцинаны. Ешқандай халық тарапынан ешқандай қарсылық, ондай не жоқ. Барлығы түсіндіру жұмыстары тығыз жүргізіліп жатыр. Медицина қызметкерлері тарапынан аула аралап, үйме үй жүріп, біз барлығына түсіндіріп, не үшін керек бұл вакцина, не үшін салынады, оның бәрін түсіндіріп, айтып жатырмыз. Бүгін таңда 50% уже алып болды бізде. Солардың ішінде үлкен жастағылар, көбісі үлкен жастағылар десем де болады. Үлкен жастағылар бір айтқанда уже келіп алып жатыр.